Құрылысшылар күні демекші, бұл мерекенің тарихы сонау 1956 жылдан басталады екен. Ал егемендік алып, етек жеңді жиған шақта тарих қайта қаралды. Құрылысшылардың төл мерамы дәл мына күнге белгіленсін деген ұсыныс қолдау тауып, осы күн күнпараққа енгізілді. Сөйтіп 2003 жылдың 15 қарашасында президент жарлыққа қол қойды. Содан бері бұл күн тамыздың 2-ші жексенбісінде аталып өтуде. Жалпы біздің елдің құрылысшылары қандай, нендей еңбек етіп жатыр? Тілші Нұрбек Бекбау осы тақырыпта ізденіп көрді. Осы қалай ойлайсыз, Астанада ең жоғарыда отыратын кім? Жо-жоқ, олай емес. Ең жоғарыда мынау кран басындағылар және құрылыс үстіндегі жұмысшылар емес пе? Олай болса, бүгінгі сюжет төбесі көкке жететін зәулім үйді соғатындар және төбеде жүретін жұмысшылар туралы болмақ. Құрылысшылардың арқасы ғой арқада аппақ қала Астананың салынғаны. Олар бұл жақтың қытымыр қысына да қарамай, қапырық ыстығына да шыдай жүріп салды. Әлі де соғып жатыр. Мынау Астанамызда істегелі 7-8 жылда уақыт болды. Көп жерлерде жақсы үйлер салынып жатыр. Мынау демалыс уақытымызда бала шағамыз өмір жүргенде Астанада көп үйлердің қабырғасында қолтаңбамыз қалып жатыр. Иә, бұрындары бұл сала, бұл мамандық қазақ үшін таңсық еді. Әйтпесе өзбек байыса там соғады, қазақ байыса, қысқасы осындай тәмсіл күні кешеге дейін айтылды емес пе? Шүкір, бүгінде ешкімге есемізді жібермейтін, өзгеден қалыспайтын құрылысшымыз. Дәлел Астана емес пе? Астанаға келген кезде көргеніміз бір сол жағалауда бір ғана библиотека, кітапхана мен қорғаныс министрлігі және бәйтерек болған жансая құрылыс кешені енді салынып жатқан. Қазір қарасаңыз, сол жағалауды танымайсыз. Астананың танымастай өзгеруіне Айнұр да бір кісі де ат салысты. Ол басқаратын құрылыс компаниясы кезінде бас қалада бірнеше зәулім нысандар, ғажап ғимараттар тұрғызды. Сұхбат барысында ел баласына қол емес бұл мамандыққа қалай келгенін де сұрай өттік. Өзі біздің президентіміздің өзі де құрылысшы болып кетті, сол сияқты біз де құрылысшы болып кеттік. Ол құрылысшы болған айдалаға келіп, бірдеңені салу, бір нәрсені салу, жақсы жаңа өмірді бастау. Мен құрылысшы ғана емес, кез келген мамандық иесі жаңадан жаңа нәрсені салып, бұл салған нәрсеңде халық тұрып, оның рахатын көргеннен артық ешқандай бақыт жоқ деп ойлаймын. Құрылысшылар осылай қала соғып жатыр. Иә, жай қаңқа қабырған емес, өз тарихын, өз елінің болашағын тұрғызып жатыр олар. Нұрбек Бекбау, Советхан Жагиев, ұлттық арна.